Asmanдағы ай жалғыз, дүнияда жай жалғыз, сен менен көкті жаратқан, жаппар ием ол жалғыз. Алыстан аңсап келгенде, айтысқа түстім мен жалғыз. Жиналып келген бәйгелер, жалғыз қалғаны ән салды. Төріне қырғызымның келіп тұрмын, келіп тұрып ағайын кең боп тұрмын. Бірақта құрсағым алай-дүлей, арал жақтан соққан бүгін жел боп тұрмын. Қытай жақтан бір ақын келмей қалып, жұбы жоқ ақын кем боп тұрмын. Айтыста сахнаға жалғыз шыққан, тарихта қалатын мен боп тұрмын. Маған өзі арман емес бастан бәйгі, арыстаның қалайша тасталмайды. Бірақ мен жалғыз шықтым деп өкінбеймін, байкелерім жалғыз мені тастамайды. Алла десем жетемін мұратқаны, айтайын жырларымды құрап алып. Ал енді әуенімді салайыншы, ыстық көлдегі жалғыз аққу сияқтанып. Жаратқан жаппар ием панасы бар, ұлтқа рух беретін манасы бар. Бұл күні бүкіл әлем мойындаған әйгілі Айтматовтай данасы бар. Тар жол тайғақ кешуден алып өткен Құрманжандаққа деген анасы бар. Ассалауму алейкум байкелерім, сыналса сандалмастай санасы бар. Қапияда кетсегер қаны қызып, қанға да дат айтатын шамасы бар. Көрген жан келбетіне қызығатын, Бешбек пен Ош деген қаласы бар. Әлемде неше мың көл болған менен, ыстық көл өз алдына дара шығар. Айтпасам Алатаудың сұлулығын, абайсызда тіліме жара шығар. Қарақалпақтан мен де келдім домбыра алып, Құдай қуат берген соң жолға шыдар. Сапардан мен олжасыз қайтқан жоқпын, несібем қырдан шығар, ойдан шығар. Жең тұрып кірісейін бұл айтысқа, жеңі жоқ ыршы бабам қолдап тұрған шығар. Қырғызым бір құдірет елсің енді, бұл сөзім жалған емес бір шын еді. Қарақалпақта да қырғыздар толып жатыр, сіздерді сағынып көп күрсінеді. Солардың сәлемін алып келдім, ағайын шын құлағым түрсінеді. Тыңдасаңдар сәлемінде былай деді, тынышталып құлағым түрсін деді. Киелі Қарақалпақ аймағында біздердің де барымызды білсін деді. Аттанып Алатаудан Қаратауға, Қарақалпаққа бір қыдырып келсін деді. Жақсы ырдап қайт деді маған, саясатқа араласпа құрсын деді. Қырғыздардың айналған символына Аққалпақтан подарка қылсын деді. Сәлемімді естісе жалпағыңыз, аямай шапалағын ұрсын деді.
бәрін айтса бірін айт чоң саламы қиналмай бір бәйгесін берсін деді ау уақыр қызым адал ниет досқа құрбан батыр болу ыршы болу асқақ арман шын көңілден жырласа Манас батыр бұл түйіліп жаңбыр төгер аспаныңнан қырғызда ыршы ұлы болмағанда айырлар мен Манастай дастанынан қара ойда жатырған қалды гүлдің көмейінен ақыр заман ақтарылған жеңі жоқ жетім қалып қара суда алғыр боп арапша қаттаныған айтысып нұрмолладай ақын менен ертөсікті жырлаған жас шағынан тау бұлбұлы атанған тоқтоғұлым сөйлеген асыл сөздің астарынан барлы ақын Мадалыбайдың малын бағып қиындық көрген бар ма асқан мұннан мен көрген күндер деп жырлап өткен ертайылған екі көз қос шамынан болашақты болжап білген тұяқыршы құдіретін ел біліп дос таныған әмжан мен ошарасын ырға бөлеп ботабайды ақын деппен бостарыған арыстан арыстанбек қол қалғанда күй төгілген қомыздың қостарынан үндеген ілімге де білімге де сыдықтай ыршы бар ма жастарыңнан құдайдан басқа бақыт сұрамас ем сыйласа ашыралыдай асқағылдан жылқышының әнін біздер тыңдағанда қырғыз халқын танып басқа қырдан бастан қалпақ түспесе қолдан қомыз мәңгілік бақтаймайды бастарыңнан байкелер айтыс құрды сауын айтып отырған жоқ қарақалпақтың дауын айтып қарсыласпен айтысқан қандай жақсы тимесең көңіліне ауыр айтып қазірше Орта Азияға қит боп тұрған берейін қарақалпақтың әнін айтып қырғыздың дархан даласы Бішкектің сұлу қаласы табылмай қалды айтысуға қырғыздың ақын баласы әнімнің айтқан тәуірін аман болсын ауылың қырғыздар менің туысым қырғыздар менің бауырым қомыз бар алтын қырғызда бәріміз күтіп тұрмыз ба қарақалпаққа алып қайтайын қомызды біреуге бұрғызба Тоқтоғұлдың сарайы айтысқа елді жиғанда қазірше қош бол қырғызым айналып келем финалға қомыз бар алтын қырғызда бәріміз күтіп тұрмыз ба қарақалпаққа алып қайтайын қомызды басқаға бұрғызба Çok rahmet,